Политотдел ауылында, яғни енді олар шайтса, политотдел хуторында бик тұрыш милләттәштары біз ғымыр кешірі. Қойсы үйге ғына кірсәң де кімдір нәрсе біләндір болса шығылләне. Мисал үшін біз қазір Айзатуллинларының боқшасында 20-ге яқын теплицылары бар. Міне ол, әлігі іштің боштанғышында тұрушылар, Рифат хәм Алия Айзатуллинар. Олар екісі де Адыгейда туып өскенлер. Үш балалары бар, екі егізек қыз хәм бір ұллары. Екісі де совхозда іштегенлер. Алия ханым сыйыр соған, Рифат әфенді комбайн трактор үрткен. Онан хұжалық торқалды, юғалып қалмадым, 6 теплица ясап қойдым, ешілшелер үстіре башладықты хұжа. Соңынан бұл үш білен ұллары радикта қызықсынып кете, теплицалар соны оңға тұла. Бұй өнәлішті әшілі башлауларына 15 ел екен енді. Хәзір барсы да ұлыбыз қолында, біз ердемгіне итебіз дейалар. Қыз бұйы үстірелер чәчә бізді, аннан пикироват ителер, вот стаканчикларға, аны үстірелер. Аннан енді бұл сажывать итебіз шай зор болғач. Ну, яғам теплица. Ну, хотя на ламюк поливать трое. Ну, мы на капельный полив включить и тенгу заполивать, переставлять канай там. Принял решил, куда решили сюда? Шуши егерме теплицадан кола, әлі тоғын арендаға жер алғанар анда майданы бойынша көпке зорақ ике теплица, жилек те өстірелер. Ғойлабыз білен ішлейбіз, туғаннар ердем ете, соңғы йылларда ішшілерді алырға туры келді де келіннәрі Анастасия. Өзі ол мәктепте башланғыш сыныфлар оқыта, әбоқшада ирінің оң қолы. Енді ішінің тәртібін өзі де бек яқшы біле. Өстірілуші культураларға келсек. В основном это болгарский перец. Это он очень долго держится. Мы его начинаем в мае где-то и до вот до поздней осени мы его реализуем. Дальше у нас редиска. Редиска у нас в теплицах здесь растет. Ну и бывает по мелочи зелень сажаем. Это укроп, кинза, петрушка. Тоже вот, вот такое реализуем. Ну и клубника у нас. В открытом грунту клубника у нас. Соту үшіде жойға салынған ешілше, жилек жеміш республика ішінде торалы біте екен. Бошқа иларда бұл уақытта редисклар үлгіре тұрған болса, бұйыл пандемия білен бәйлер әуіште біраз соңға қалдырғаннар. Бақшадан қола 160 қозылары бар. Біргіне де бұш уақытлары йоқ. Әтобын янында милли ризықлар білен шай ішкенде ТНВ планета каналы көзлеріне де құлақны да йол иттіре. Концертларына айрушай аратабыз. Мишер диалекті білен сүйлешкенлерін ішітсек, шотлық ішке сыймайынды диялар. Біз қонақшыл Айзатуллинар білен хұшлашып, елубызны дәуам еттік. Шушу оғалда ғымыр етуші туғу жыфларға. Біз келгенде үйді Оксана ханымына айды, Қазақстанда туып өстім. Әнейім тотар Шушу оғылдан, әтейім Дағыстан милетінден. 14 яшымда береге күшініп қайттық, тотар егітіне кеуге шықтым. Әлі ол үште деп сөйлеп кетті ол. Бүгін алар фермершілік біле шығыланәлер енді 15 ел. 18 бұзау, 8 сыйырлары бар. Әбарсы да күтілмегенде башлана. Нам подарили тёлочку. Ага. Маленькую тёлочку. Из того пошло у нас. Мы как изъявили желание, тоже и муж также. И решили хозяйство поднимать. Тоже купили, еще двух коров купили, поставили, из того и пошло. Оксана ханымның һәр көне иртәнге 4-тә башлана, кешке 6-да тәмамлана. Сыр, қоймақ ясап саталар, артып қалғанда сүтіне тапшыралар икән. Малтуар тұтуның бір ауырлығы да юк, сабырлық һәм хизмәт сөйергә кирәк ди Оксана ханым. Ел көннәрендә балалары да булыша. У меня трое детей, муж, свекруха с нами живет. Старшим деткам 18 и 17, а самой маленькой 5 лет. Пешен ошлықлардың соты балалар бір сезонға 300 мін оқша керек. Әлі қоз, үрдек, тауық, сарықлары да бар. Қысқасы тұрмышлары қойнап тұра. Қызмет сүйешен яшлар болғанда ауылның келешегі де үмітлі шул. Үшлерігіз әр уақыт оң болсын. Әбіз қозғалық. Глия Садыкова, Татарлар, Адыгей Республикасы.